Түркиядасың ғой, короче. Ема, братан, көшелері құттай-құттай да, кішкентай да. Е, Еще машина жүреді. Европа ғой, братан, дамып кеткен ғой уже. Вертолет жүреді мына жермен еще. Быт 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 быт. Досым, мына жақтікілерге деймін да, темекі мен чай болса болды екен. Отыра береді, е. Отыра береді, е. Еп қойып. Ата, прикинь, досты деген, аркадаш екен ғой, прикинь. Қойш. Қалай, кардаш па, кардаш. Кардашым деген. Кардаш. Бауырым дейді. Қойш. Иә, иә. Мына алдын, прикинь, біреуге дурак десең тоқтап қалады ғой. Тоқта деген екен ғой, дурак деген. Қойш. Е? Дурак деп қоясың. Дурак. А, братан, мен осы жақта қалатын шығармын, Стамбулда. А чё? Мына жақта киім бәрі арзан. Ана жақта братанға салам, ақша маған келеді. Кэш. Чё там? Бизнес қой, бизнес, братан. Медет, мына жақта жігіттер деймін, қызға слабый. Ой, сенші. Мен? Е? Бүгін бізде жаңа рубрика, әлі ат қойған жоқпыз. Қазір Медет пен Манасқа су ішкіземіз. Сушка деп қояйық та. Бүгін бізде сушка бағдарламасы. Е, мал! Өз аз су. Мынау неге іше береді? Склейкада бүйтіп жүрген. Е, мынау жұтып жатыр. Жұтпашы. Е, жұт. Манас қойшы. Басынан. Медетжан осырса, осырығы йо деп шығады екен бір. Мына ойынды Манас екеуміз ойнаймыз, потому что бізде қыз жоқ, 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 жоқ. Сулифа, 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 Сулифа. Давай. Бүгін кешке кальян алып бересің. Бір зат айтсай, балам. Маған шайдан жасалған кальян алып бересің. Маған Дайсон алып бересің, мен оны біреуге сыйлайсың ғой, короче. Ой, ой. Бастан аяқ киіндіресің бүгін. Хамам табасың да, хамам алып барасың ғой, балам. Хамам алып келейік. Өзің де барсаң болады. Жоқ, сен өзің кіргізіп қайтамын мен. Қалай, бүйтіп лақтырасың ба, қалай? Макбугыңды кеткенше мен ұстаймын. Вообще сұрамайсың. Менің бүкіл достарыма подаркын сен алып бересің. Давай, давай. Мен апарып беремін, сен алып бересің просто. Достарым, ренжімеңдерші, подарок жоқ сенде. Жоқ! Шашың бұйра ғой сенің, братан. Соның бұйрасын кетіресің да, короткий қылып ұстайсың шашыңды. Иә? Іште жатқан кезде магазинге жұмсағым келеді ғой. Сол кезде барып қайтасың. Давай. Уақытқа қарамайсың. Давай, давай. Дұрыс емес нәрсе болды. Соны? Соны? Маған. Астында кальян сатады ғой. Енді соны комнатаға әкелдіресің ғой, короче. Түнде. Давай. Андай уилдайтын жоқ. Жоқ, ей. Бір зат бүгін бізде қонақта Асқар Оразбаев. Алғашқы сұрақ. Ақ тас ақ па, қара тас ақ па? Ақ тас ақ, қара тас қара. Ақ тас ақ. Соңғы жүрген қызыңның есімі? Аружан. Аружандарға сәлем бар. Сенен бір цитата. Еңбек етсең емерсің. Нені? Аружан деп. Бірдеңе түсірейін десең өйстіп жағаласады ғой. Кез келген әнді поэзия қылып орындап бер. Сабыр сақта, чил-чил бауыр. 112 не деп жатыр бауыр. Мақалды жалғастыр, көп түкірсе насой атаған. Брат, не қарап тұрсың? Қазір енді. Нені басынан, брат? Осы сұрағың. Давай. Соңында кез келген затты маған сыйлыққа беріп кетесің қалтаңдағы. Е, мынау дайындалып кетті ғой, ё-моё. Сіздермен бірге болған Асқар Оразбаев. Чипсы сыймай қалды мынандай. Медет, ынтымақ. Не хабар, не хабар? Не хабар? Всем всем спокойной ночи. Біздер. Жоқ ештеңе, жеп қойдыңыз. Балалар, ей. Дәл қазір біз сіздерге арнап бірдеңе түсірейін деп жатырық деп айтып жатыр ғой енді, соның сценарийін бітірейін деп қалдық, кішкентай қалды, соны жазып жатырмыз. Стамбулда балдармен. Ау? Блогермін ғой бүгіннен бастап. Бізде атқан блогер болайын деп жатыр, бұйыртса. Балдар жүре, балдар, ей, Турцияда. Алып болдыңдар ма? Біз жеп қойдық қой. А, жептіңдер ма? Бургер Кинг жемейміз, просто KFC күшті. Турцияның KFC-ін жеңіздер. Баршаларыңызға шынымен қайырлы түн, жақсы жатып, жақсы тұрыңыздар. Бұйыртса, Алла қаласа, ертең жақсы күнде жолыққанша. Fuck niggas always tryna take my shit. How you gon' feel when I go take it, yo, bitch? Nigga, and I don't mean it, yo, shit. This is Bring your friends, fun to lose and to pretend she's overboard and self-assured. В общем, бүгінгі сценарийді бітірдік. Қазір біз қайда барамыз? Let's go!